Баршаңызға сәлем, есімім Ұлпан, арнама қош келіпсіз. Бүгінгі влогта аяқ киімге бум деп айтсам болатын шығар. Жалпы өзімнің қазір тоқып бастаған аяқ киім дайын нұсқасын және де қосымша қандай аяқ киім тоқимын, сол бойынша көрсетемін. Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде сәрсенбі және аяқ асты осылай қосылуды жөн көрдім. Және сіздерге сандалияның тоқылып жатқан жұмысын көрсеткім келеді. Ендігі бір аяққа дайын, яғни оң аяқтың нұсқасы дайын. Бұл жерде тек қана жіптерін жасырып, қиып, түймесін орнату ғана қалды. Және екіншісі де 80% дайын десем болады. Негізгі осы жібі, арқа бөлігі дайын. Ендігі осы алдыңғы бөлігі ғана қалды. Алдыңғы бөлігінде осы бір қатар тоқу керек. Және төбесінде орнатылатын осындай мотив. Бұл да дайын, тек осы жіпті, яғни ілмегін өткізіп қоятын аралығын ғана тоқу керек. Сонымен менде әзірге көрініс осындай. Және нәтижесі маған ендігі ұнап жатыр. Өзім алғаш рет тоқып жатқаннан кейін маған өте қатты ұнады. Әрине тарқатулар болды. Және үйреншікті әдіс болмағаннан кейін қолың да ауырып кетеді екен. Бірақ енді маған әлі тағы да дәл осындай, бірақ түсі басқа және кішірек өлшемде тоқуым керек. Бұл менде 39-шы өлшем. Екі табанды бірақ алуға бардым. Кезде 38-ші өлшем болмады. Сол себепті де осы бірінші осы нұсқасын көрейін дедім. Егер барлығы жақсы шығып жатса, онда екіншісін алып тоқып бастай беремін. Егер мен алып жүрген дүкеннен болмай қалса, онда Каспи арқылы тапсырыс беретін шығармын. Мен бұл жіпті және табанды Алтын қол дүкенінен алдым. Мен Алматы қаласында болғаннан кейін біздің осы дәстүр базарында магазині бар және Адемде бар. Адемге барып көрмегенмін. Егер Алматыдан болсаңыздар, қай базарды айтып жатқаным ойларыңызға қай базарды айтып жатқанымды түсінетін шығарсыздар. Ал егер басқа облыстан болсаңыздар, онда Алтын қол деп Инстаграмға терсеңіздер, онлайн магазині шығады. Енді бұл аяқ киімді бүгін аяқтауға жоспарым бар. Кішігірім ғана жұмыстар қалды. Одан кейін осы мүмкін влогтың соңына таман дайын жұмыстардың қатарынан көріп қаларсыздар. Баршаңызға сәлем. Бүгін бейсенбі 11 маусым. Және мен ендігі аяқ киімді толықтай аяқтадым деп өте қатты қуаныштымын. Бірақ бұл қуанышым ұзаққа бармады. Себебі аяқ киімде мен екі түрлі екенін байқадым. Яғни біреуі тығыздау тоқылған, біреуі бостау тоқылған екен. Бұл жерде енді нақты видеодан көрінеді ма, жоқ па, білмедім. Бірақ енді өмірде көрген кезде айырмашылығы байқалады. Және аяққа кигенде де сезіледі. Бір аяқта нығыз тұрады, бір аяқта сәл бостау тұрады. Бұл жерде міне оң аяқта менде осы төбесіндегі мотивті айырмашылық бар егер қарайтын болсақ. Мына тұста кішкене тығыздау тоқылған. Ал оң аяқта мен кішкене бостау тоқылған екенмін. Ең бірінші мен осы оң аяқты тоқып бастаған болатымын. Сонымен мен өкінішке орай қазір оң жақ аяқты тарқатуыма тура келеді. Бұл жерде енді мені кішкене қинап тұрғаны, мен жіптердің барлығын жасырып біткеннен кейін бірақ байқадым. Аяғыма өлшеп көрген кезде бірден көзіме сол екі түрлі екен көрінді. Ең өкініштісі сол. Енді көремін, жіптің ұшын тауып, осы тарқатып көруге, осы алдыңғы бөлігін ғана тарқатамын, осы мотивті және мына тұстағы екі қатарды тарқатып, қайтадан кішкене тығыздау етіп тоқығым келеді. Себебі бұл тоқыма болғаннан кейін кішкене кию барысында әлі созылады, аяқтың формасын алады. Сол себепті тығыздау болған дұрыс деп ойлаймын. Ал егер жіптің ұшын таба алмасам, онда осы тұстан қиып тарқатуға тура келеді. Осымен менің бөліскім келген мұңым деп айтайын. Өзіңді түсінетін, өзіңмен бірге осы тоқыма өнерінде жүрген қыздар енді
Бұл жағдайда бір-бірімізді түсінеміз деген ойдамын. Сол себепті қазір көрсетіп жатырмын. Мен енді дәл қазір бұл өзгертуге отырамын деп айта алмаймын. Себебі менде әлі жұмыстарым бар қазір. Тюльді үтіктеуім керек. Одан кейін кешкі тамақ. Ұлымның сұрауы бойынша булочки, сонымен кешкі тамақтан кейін бірақ қолыма аламын, немесе түнгі ұйқымды бөлетін шығармын деп тұрмын. Мына тұста менде міне тюль күтіп тұр ендігі. Үтіктеу керек. Бірден жуа салып үтіктеймін дегенмін, бірақ оған мүлде уақытым болмады. Сонымен қазір менде сағат 4. Енді қазір бірден тюльді үтіктеп бастаймын ба, жоқ кешкі тамақты жасаймын ба? Нақты қазір барлығы бір-біріне қабаттасып тұр. Осындай кішкентай емес енді. Бұл мен үшін енді үлкен жұмыс. Бірден неге осы жіптерді тарқатпай тұрып өлшеп көрмегенімді білмеймін. Кардиган, жемпір тоқыған кезде жіптерді жаңағы алмай тұрып, қимай тұрып, әрдайым киіп, өлшеп, барлық жері дұрыс па, соны тексеретінмін. Бұл жолы аяқ киімде олай жасамаған екенмін. Және бұл тұста менің есіме түседі, қолғап немесе носки тоқыған кезде көпшілік қыздар екі жағын бірдей тоқып бастайды. Себебі тоқу тығыздығы әртүрлі болып кетеді деп. Сол сияқты аяқ киімде де сондай әдісті қолдану керек екен. Бұл да мен үшін бір тәжірибе, сабақ болды деп өзіме солай кішкене алдым. Сабақ болсын деп. Және де егер сіздерде аяқ киімді алғаш рет тоқиын деп жатсаңыздар, сіздерге де пайдалы болсын. Екі жағын бірдей бастап, одан кейін жіптерді қимай тұрып, екі аяғын бірдей өлшеп, жан-жақты зерттеп барып, бірақ қиыңыздар деп кеңес бергім келеді. Осы үтік жайлы айтып өткім келіп тұр. Жақында алдық. Өзі кішігірім ғана. Негізі бұл сөмкеге салып, өзіммен бірге алып жүретін жолға арналған үтік деуге болады. Бір жаққа шыққанда шетел деген сияқты кішігірім ғана, өзінің ұстайтыны осылай жинала қалады, компактный. Бірақ біз бұны үй жағдайында қолданып жатырмыз. Қыртысты жақсы жазады, бірден тез қызады деген екен. Мен өзім енді көп қолданбаймын, қазір осы пердеге қолданып жатырмын. Бір-екі рет киімді де үтіктеп көргем. Бір енді су құятыны кішігірім бір ғана нюанс деп айтайын, үй тұрмысында қолданғанға. Ал бірақ өзі жақсы қызады, жақсы үтіктейді. Мүмкін сіздерде де бар шығар осындай үтік. Жай өзім үтікті қолданғаннан кейін есіме түсіп, сіздермен бөлісіп қойайын деп жатырмын. Және де үтіктен бөлек мен осы тюльді қарап, қазір мен өзім филейный тоқмаға ұқсатып жатырмын өрнектерін. Бұл жаккардовый тюль, бірақ дәл осы жерде бір филейный тоқма бар сияқты өрнегі көрініп, сонымен сіздермен де бөлісейін деп видеоға түсіріп жатырмын. Сонымен жыр болған сандалия аяқ киімі дайын. Сіздерге міне толық нұсқасын қазір көрсетіп түсіндіріп шығамын. Және өте қуаныштымын. Ендігі көрінісі маған өте қатты ұнайды. Барлық тұстары бірдей, аяққа кигенде де бір нұсқада, бір тығыздықта тұрады. Осындай әдемі көріністе әлі толық фотосессия жасап үлгермедім. Тек қана осы ақ фонда ғана түсіргенім бар. Қосымша сол фотоны қоя кетейін. Қазір мен осы аяқ киімді қандай өзгерістер жасадым, соңғы қосылымнан кейін түсіндіріп кетемін. Міне мен осы алдыңғы бөлігінің осы кескінін қайтадан тоқимын деп қосылған болатыма, және бұрынғы кескін және қазіргі орнатқан кескінді айырмашылығы енді сіздерге көрініп тұр ма жоқ па білмедім.
Бірақ енді өмірде қарасан айырмашылық бар. Сәл болса да үлкен болып тоқылып кеткен. Осы тұста мен кішкене тығыздау алып, екеуін бірге қарап отырып тоқыдым. Жалпы тарқату жағы қатты қиындық тудырмады. Әрине жіптің ұшын таба алмадым, бірақ осы аяқталған тұсынан бір ілмекті қиып, бір шетін одан кейін бірден тарқатып шықтым. Кейін тарқатып біткеннен кейін жаңағы жіптің ұшы өзі осы жастырылған ілмектердің арасынан оп-оңай шығарылды. Сонымен келесі кезекте мен енді осы тұсын аяқтадым деп түймені орнатқаннан кейін тағы да бір қиындық пайда болды. Яғни осы арқа бөлігіндегі осы аралықтары екі түрлі сияқты болып көрінді. Біреуі ішке қарай қарап тұр, біреуі сыртқа қарай қайтарылып тұрған сияқты көріністе. Одан кейін осы тұста түймені ілетін ілмек ұнамады. Негізгі жіберілген фотода бұл жерде ілмек жай ғана бау түрінде. Қосымша сіздерге көрсеттім ба жоқ па білмеймін. Жай ғана осы ілмек бізбен жаңағы ілмектер теріліп, одан кейін ол екі бүктеліп қана жай ғана шнур болған. Мен қазір қосымша көрсете кетейін. Міне осындай ғана бау болған негізінде. Түймені алып келіп осы тұсқа ілетіндей. Бірақ ол маған сенімсіз болды. Түймеден шығып кетсе ол қалай болады деп, содан кейін мен осындай цепочка жасап шықтым. Тоқып отырып, барлығы 4 аралық болды. Және осы нұсқасы өте жақсы ұтымды болды. Одан кейін мен екі түйме орналастыруды жөн көрдім, себебі енді білмеймін ғой, киген кезде мүмкін аяғына егер қысып жатса бір ғана түймені іледі. Ал егер үлкен болып жатса екі түймеге іледі дегендей. Және де болашақта бұл енді тоқыма жібі болғаннан кейін созылуға бейім. Қанша тығыз тоқылса да, сәл кішкене аяқтың формасын алған кезде, қолдану барысында сәл болса да созылады. Сол кезде ары қарай жылжыту үшін осы екі түйме ыңғайлы деп ойладым. Сонымен маған осы қазіргі нұсқасы өте қатты ұнады. Және де алушы жаңағы осы аяқ киімге тапсырыс берушінің де көңілінен шығады деген ойдамын. Ендігі мен дайын деп фотосын жіберген болатынмын. Фото арқылы барлығы ұнап, қуанып жатқанын айтып өтті, бірақ ендігі аяғына өлшемі барлығы жақсы келсе, бастысы сол. Осымен сіздер де баға беріп кетіңіздер. Менің алғашқы тоқылған аяқ киім қалай шықты? Мен өзім үшін өте қуаныштымын, өзіме қатты ұнады. Оңай болды деп айтпаймын, қиындықтар болды. Бір шеті тапсырысты бекер алдым дегенде ой кетті. Бірақ нәтижесі соған тұрарлық десем артық болмайды. Аяқ киімді көп ары бері қозғамай, сіздерге қазір толық нұсқасын осы видеода көрсетейін. Міне екі пары осылай. Қазір ендігі бір парын асықпай сіздерге айналдырып көрсетіп шығайын. Міне шетінде осындай көрініс. Арқа бөлігі, жиегі және алдыңғы бөлігі. Жақыннан көрсетіп шығайын. Өте қарапайым нұсқада тоқылған. Бірақ әдемі. Енді дүкендегі аяқ киімдермен салыстырып деп көп ештеңе айтпай қояйын. Жалпы өзіңнің тоқып шыққан дүниең әрдайым өзің үшін қымбат. Мінекей осымен менің аяқ киімім дайын. Сонымен кішігірім базарға барып келген видеоларым арқылы жіп алғанымды білетін шығарсыздар. Ендігі осындай келесі тапсырысты тоқып бастап кеттім. Бұл жерде қою қызыл бардо түсінде. Дәл жаңағы жасыл сияқты үлгіде болады барлық түсі, бірақ бұл жерде айырмашылығы тек түсінде әрине, және өлшемі 38 өлшемде тоқып бастадым. Ендігі бұл аяқ киімді тоқу маған оңайға түсіп жатыр, себебі алғашқы аяқ киім және жаңа бұйым мен үшін тоқыма
тоқыма болса да жаңа бұйым әрдайым қиынға соғады. Ол жерде қолым да ауырды, және де осы аралықтардан ілмекті теріп алу барлығы кәдімгідей қиын болған. Одан кейін қолымды үйретіп, тәжірибе алғаннан кейін қазір өте жақсы жылдамдықпен жүріп жатыр. Бастамасы өзіме қатты ұнап тұр. Ендігі қай жерден қандай ілмек теріп аламын, саным барлығын белгілі болғаннан кейін әрине процесте тез жүреді. Бұдан бөлек мен тағы да екінші, тағы да үшінші аяқ киімге тапсырыс алдым. Қазір қандай түсте көрсетемін. Келесі кезектегі аяқ киімнің әлі моделі белгісіз, әлі таңдалу үстінде. Жалпы негізі осы нұсқада тоқып берсең деп айтқан болатын, бірақ әлі де белгісіз болып тұр. Бірақ қандай түстен болатыны, бірақ қандай үлгідегі аяқ киім тоқылатыны әзірге белгісіз, бірақ ендігі түсін таңдап қойды. Осындай ашық хаки түсте, табаны ақ болады. Дәл жаңағы қара табан үлгісі бірдей ұқсайды, тек қана айырмашылығы түстерінде. Екеуі бірдей. Тапсырыс беруші әзірге ойлануда. Тапсырыс беруші негізі ол менің туған әпкем. Қандай бұйым тоқсам да туған әпкем қызығып отырады және бірден тапсырыс береді. Осы дәл осындай үлгісі де ұнады. Тоқылып дайын түрін көрсеткен болатымын. Енді ол жерде бір өзгеріс жасауымды сұрады. Егер дәл осы әлі де осы нұсқаны тоқып бер деп айтатын болса, онда бұл жердегі төбесіндегі кескінін неоновый түсте, жанып тұратын сары жасыл түсті жіптер бар ғой, сондай жасасаң деп сұраныс болған, өтініші. Негізі менің әпкем сондай ашық, қанық түстерді ерекше болып жүргенді жақсы көреді. Солай деп айтты. Сонымен енді ары қарай көреміз. Әлі де мүмкін тағы да басқа модельдерді қарастырып жіберіп көремін. Таңдауы қалай болады? Келесі видеода мүмкін ендігі бастап және қандай модельді тоқитынымды көрсетіп кететін шығармын. Әзірге алған түсін және алған жіпті және табанды көрсетіп кеткім келіп тұр. Бұл жерде де мен 3 пасма алдым. Ендігі сол жаздық аяқ киімдерге 3 пасма жеткілікті екен. Бұл жерде мына аяқ киімде осындай жіп қалды. Және әрине мына жерде тарқатқан жіптердің кішкене тағы да үзінділері ендігі кетті. Оны қолдана алмаймын. Қанша грамм қалғанын әзірге білмеймін. Егер өлшеп жатсам, экранға жазып кетемін. Бірақ осы жаздық аяқ киімге осындай ашық сандали түрінде 3 пасма жеткілікті екен. Және пасмадағы келетін жіптердің бір қиындығы жіпті орау. Маталкада орау, тайғанақ жіпке кішкене маталкамен орау, ол да үлкен жұмыс екен. Сол үшін мен жай ғана жаңа осы қою қызыл түсте бастаған кезде қолмен орадым. Бұл 2 жіпті орауға маған енді 1 сағаттай уақыт кеткен шығар, одан көп болмаса. Өйткені шатасып қалуым мүмкін. Бұны мен ашып, осылай іліп қоюым керек. Осылай айналдырып отырып орамаса, бұл тез шатасады екен. Осымен бұл аяқ киімдер жайлы ақпаратты аяқталды. Келесі кезекте енді осындай көріністе қазір айтамын. Бұл таза эксперимент болайын деп тұр. Себебі бұл табанды қолданып мен үйге арналған тапочки тоқығым келеді. Енді бұл бізде жаңа аяқ киім, вьетнамки деп айтылады, бір саусақ, осылай саусақ арасына іліп қоятынды. Енді бұл аяқ киімдер негізі ыңғайсыз. Енді бұны кие алатын да адамдар бар, бірақ біз үшін ыңғайсыз. 4 пары бар. Сатып алған жоқпыз. Енді бұл қосымша сыйлық ретінде келді десек болады. Өзім енді көріп жатырмын, толық ашып. Сол үшін қазір бірге жіпті де қараймыз және осы аяқ киімді де табанын көрсетіп шығамын. Яғни бұл жерде енді жаңа екенін этикеткадан білсек болады. Өлшемі 38 екен, жұқа және мықты табан. Бұл жерге енді мен ойықтар жасатып алуым керек.
тек қана ойықты осы жоғары жағында екі жанынан ғана жасатамыз, себебі жай ғана осылай кие салатындай үйге арналған аяқ киім тоқығым келеді, тапочки, домашний тапочки. Болмаса осылай X түрінде жасаймын ба, жоқ тағы да бір гермес стилінде қателеспесем солай айта алатын шығар, фото қалдырып кетемін, мүмкін солай жасаймын ба, көремін. Енді өзімнің жұмысымды қиындатып алмасам, егер жұмысы қиын болып баратса, жаңағы айтып кеткен әдістермен, онда жай ғана осы көріністе болатындай да тоқысам, соның өзі маған үлкен жұмыс. Енді келесі кезекте жіпті көрсетейін. 4 пар аяқ киім бар деп айттым. Соның екеуі енді осылай кесіліп дайын тұр. Енді әрине әлі де түбінен кесу керек. Бұны маған осындай кесілген түрінде алып келді. Енді ары қарай осы аралықтарды жасатамын. Осындай көрініс болғанына кешірім сұраймын, бірақ енді қалай бар солай көрсете берейін. Бұл менде аяқ асты қосылым. Видеоны түсіремін ба жоқ па деп ойланып, бірақ бірден артқа кейінге қалдыра бермей, бірден көрсетейік, экранда бірге ашып қараймыз деп өзім сондай шешімге келдім. Бұл жерде жіптерді енді жуу керек екен. Мен мүмкін пасма түрінде жасап, бір жуып, одан кейін қолданатын шығармын. Бұл жіптің барлығы жібек жіп және жаңа деп айтты. Ешқандай қолданылмаған, тек ұзақ уақыт жатқаннан кейін осылай қарайып кеткен. Бұл жіптер ендігі жаңа деп айтты барлығы, тек сол енді қолданыста болмағаннан кейін кірлеп қалған. Ақ түсті және қатты жібек жіп. Өте мықты жіптердің бірі. Және осындай ерекше бір қалыңдау. Бұл да жібек жіп. Білмеймін енді жібек жіп деп қоям, бірақ енді қандай екен, бірақ қатты екен және қалыңдау. Мына тұста бізде жазылған екен. Жыртылып жатыр қағазы. Егер мен қазір видеодан кейін ақырын ашып оқи алсам, қосымша жазып қоямын не жазылған екен. Жай ғана бұл жерде қатты ақпаратта жазылмаған сияқты. Длина 10 метр деп тұр. Бағасы жазылған екен. Диаметрі 2,5 миллиметрлік. Россиянка сияқты. Осы екі түстен екен. Және дәл сол фирманыкі. Осындай күлгін. Бұл жерде де екі орам. Және келесі жібек жіп. Жаңағы жіптен сәл ғана жіңішке. Мүмкін бұл ендігі 1,5 миллиметр шығар. Екеуі екі түрлі екен түстері. Бірақ бір күлгін оттенокта, бір оттенокта, бірақ кішкене түсте айырмашылықтары бар. Одан кейін лаванда түсте өте әдемі екен. Грязно лавандовый түс деп айтылады. Өте әдемі, маған ұнап тұр. Бұл жерде ендігі жазылғаны көрініп тұр. Сол россиянка сияқты шнур бытовой дейді. Полиамидный. Длина 20 метр. 50 копеек дейді. Бұл жерде диаметрі 1,5 миллиметр екен. Ендігі мен шнур жіптерді миллиметрларын біліп қалыптым. Жаңа айтып кеткендей 1,5 миллиметр. Бірдей сияқты. Келесі дәл осы миллиметрді. Осындай өте әдемі түсте. Екі түс бір-біріне ұқсайды. Негізі түстердің барлығы әдемі. Ендігі жуып аламын. Содан кейін жаңа айтып кеткен өзімнің үйге арналған тапочкиім тоқимын. Менде осындай базарлық. Және де аяқ киімге арналған жіптермен табан алуға барған кезде қосымша осындай түймелерді бірге ала келдім. Бұл жаңаға босоножкаға орнататын кокосовый түйме деп айтылады, қателеспесем. Және де осы бірінші бітірген аяқ киімнің көрінісіне қарап алдым. Ұқсайды. Тек қана бұл жерде енді қалыңдығы ғана айырмашылығы бар екен. Мына тұста кішкене қалыңдау болса, менің алған түймем сәл жіңішке. Бұл жерде енді ешқандай қатты өзгеріс болмайды деген ойдамын. Бұл түймені мен сатып алған жоқпын. Белгілі бір киім киілмей тұрғаннан кейін түймелерін алып қалдым да, тастайтын киімдердің ішінен мен солай түймесін, замогын, фурнитурасын деген сияқты жақсы сапада болса алып қаламын. Солай алынған түймелердің пайдаға жарады. Және де қосымша осындай кнопкалар алдым. Қазір мен кнопкаларды
көп қолданып жатырмын, өйткені менде тоқыма сумкаларым бар. Соларды қолдануға ыңғайлы болу үшін осындай кнопкалармен бекіту қазір маған өте актуалды болып жатыр. Қосымша осындай карабин алған болатынмын. Бұл менің өзімнің анамдағы тоқылған сумкасының жаңа ұстайтынның карабині сынып қалған екен. Алдында барған кезде, төркінімен барған кезде сол сөмкесіне орнатып беремін деп ойладым да, бірақ қалай сөмкеге салып бардым, солай қайтадан алып келіппін. Басқа жұмыстармен айналып кетіп, бірақ ештеңке жоқ, әлі де барған кезде осыны орнатып беруім керек. Мінекей, менде осымен кішігірім влогым аяғына да жетіп қалды. Бәріңізге назарыңызға рахмет. Енді кішкене өзімнің қазіргі болып жатқан аяқ киімге, тоқылып жатқан аяқ киімдерге шолу, қалай айтсам болады, аяқ киімге бум деп айтса да мүмкін келетін шығар. Сол жаңалықтармен бір бөлісіп кетуімді жөн көрдім. Кейінге қалдыра берсем, влог түсіруде ұзарады. Пайдалы болды деген ойдамын. Мүмкін бір идея алған шығарсыздар, немесе өздеріңіз аяқ киімге деген қызығып жүрсеңіздер, онда тоқу қиын деп бастай алмай жүрсеңіздер, мүмкін сіздерге кішігірім шабыт беріп қалатын шығар осы видео. Барынша пайдалы болсын. Осымен мен влогымды аяқтаймын. Келесі видеода мен алдағы уақытта қандай бұйым тоқығым келеді, яғни жаз айында, жаз мезгілінде, сол бойынша болады тақырыбы. Енді мен видеоны әр аптада, аптаның бір күнде шығарсам деген бір шешімге келдім. Басында мен аптасына 2 рет деп ойлағанмын, бірақ ол болмай жатыр. Сол себепті ең болмағанда аптасына 1 рет түсіруге тырысамын. Сәрсенбі немесе жұма сайын видео влог түсіруге тырысамын. Назарыңызға рахмет. Влог пайдалы болсын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыз.